Кітап нөмір 187 Бейімбет Майлин «Шұғаның белгісі». Шұға десе шұға деген сондай бір керемет қазақтың классикалық шығармасына жататын «Шұғаның белгісі» атты повестті оқу міне марафонымызда кездесіп тұр. «Шұғаның белгісі» жалпы 1915 жылы жазылған екен. Шұға деген сондай бір жаппас деген елдің Есімбек деген белді азаматының қызы, 4 ұлдан кейінгі жалғыз қыз. Осы Шұға сондай бір Әбдірахман деген кедей, бірақ сондай оқыған мұғалім азаматқа ғашық болады. Бірақ олардың махаббаты баянды болмайды. Аяқ жағында Шұғаның Әбдірахманға қосылуына әкесі рұқсатын берсе де, қатты хәл үстіндегі Шұға ақыры о дүниелік болады. Енді бұл негізі бұл шығарма мынау баяндау ретінде айтылады. Негізінен мына кітаптан оқып байқағанымызда Қасым деген 40-тар шамасындағы ер адаммен осы кітаптың авторы бірге көшеде жолда келе жатып, жол қысқарсын деп анау дөңнің басындағы Шұғаның белгісі не екені туралы сұрайды. Сонда осы Қасым деген кісінің ол баяғы бір заманда, қазір ғой заман бұзылған ол кезде сондай бір өзі керемет сұлу, ақылына көркі сай Шұға десе Шұға қыз болып еді деп осы Шұғаның оқиғасын баяндап береді. Енді сол баяндаушының өзі де сол кезде болған, сол жаппас деген елдің жаңағы бұның бір туысқаны қойшысы болғандықтан сол үйге жиі қатынасып тұратынбыз дейді. Және сол Шұғаға ғашық болмаған, хат жазбаған ұл баласы болмайтын дейді, керемет сондай сұлу. Сол Шұғаға Әбдірахман келген кезде Шұғаның түрі өзгеріп, кейін осы Әбдірахманмен хат жазысып жүрді дейді. Сонда осы Шұғаны кезінде Есімбек әкесі бала кезінде басқа бір жолдасымен серттесіп қойып, осы күнге дейін ол қыз ұзатпағаны сол себепті болған дейді. Бірақ Әбдірахманның жағдайына қарай оған ұзатуға қарсы болады. Ақыры Әбдірахманды милиция келіп қалаға алып кеткен кезде Шұға қатты науқасқа шалдығып, құсадан Әбдірахман келіп жеткенше дейін о дүниелік болып кетеді. Сондай бір керемет трагедиялық күйде аяқталатын шығарма. Сондағы мына Шұғаның соңғы өлеңі былай болған екен: әуре боп неге біткен ажар көрік, ішіне от түсірдің қалқам көріп, гүлденіп жас өмірді мақсұт боп едік серттесіп, қол алысып уәде беріп, жолыңа құрбан қып ем жан мен тәнді, дариға айтылған серт болмай қалды. Көре алмай ақтық минут дидарыңды, арманда жан тапсырған мен бір зарлы, хаты деп ақтық жазған ғашық жардың, есің ал дұғаңа мен ынтызармын, қош сау бол ойнап күліп жолығармыз, астында ақ туының пайғамбардың деп керемет қып осындай әсерлі қып жазған Бейімбет Майлиннің шығармасы. Енді бұл кітаптың аты Шұғаның белгісі болғанымен ішінде басқа да әңгімелері бар. Мәселен, екіншісі Қырмызы деген 4-ақ беттік әңгіме 1922 жылы жазылған екен. Қырмызының Қамбар деген жігітке ғашық болуы және Қамбардың ерте өлімі туралы әңгіме. Үшінші Талақ. Талақта Айдарбек деген жігіт пен Зейнеп деген әйел екеуі сондай бір үйде ашу үстінде ұрысып тұрып, Айдарбектің талақ деп қалуы, солардың ішкі сезімі, солардың жай-күйі туралы 13 беттік әңгіме 1923 жылы ауылда жазылған деп жазған екен Бейімбет Майлин. Төртіншісі Көшпелі махаббат. Бұл 5 беттік. Ыбырай деген кісінің қайтыс болып артына қалған жесірі Зейнепті көргенмін дейді. Сонда басында қаралы кезінде көргем, кейіннен біраз уақыттан кейін барсам Зейнеп сондай бір құлпыр кетіпті. Сөйтсе ол Ыбырайдың кәрі шешесінің көз тірісіне қарамастан сондай бір қара баламен көңіл қосқан секілді соған құлпырып жүр дейді. Астарлы оқыған адам түсінеді. Бұл Орынбор қаласында жазылған екен 1923 жылы. Бесінші Зейнештің серті 12 беттік әңгіме. Бұл да
23 жылы жазылған екен, 1900, ауылда екен бірақ жазылғаны. Бұнда Зейнеш пен Асылбек деген ғашықтар бір-бірін сүйіп, ақыры қосылам деп Асылбек оны босатып милицияға арыз жазып алып кетейін десе, Зейнеш аяқ асты сертінен айнып, ақыры Асылбектің өзінің басына бәле болып туады. Алтыншы ел күйеуі деген бұл жерде Биғанша деген 23 жастағы әйел адамның қайтыс болып кетеді. Оның артынан Жұматай деген күйеуі, Сыдық деген балдызы және Байбосын деген ұлы қалады. Сондағы осы әңгіме барысында 7 бет тыққан әңгіме. Сонда түсінгеніміз, Жұматайды сүймеген Биғанша Сыдықпен көңіл қосқан. Оны Жұматай білген. Кейіннен осы Биғанша қайтыс болғаннан кейінде осы Жұматайға әйел іздеуге осы Сыдықта өзінің үлесін қосады. Бірақ Жұматай өзінің қызға деген сөйлей алмау кемшілігінен ол апарған жердің бәрінен жаңағы бос қол, құр қол қайтады. Бұл 1925 жылы жазылған әңгімесі екен. Жетінші Баянсыз бақ деген әңгіме 7 беттік 1926 жылғы, және соңғысы 8-шісі Қара бала деген 9 беттік әңгіме Қызылордада жазылыпты. 1927 жылы бұл Дүйсен деген жігіт Қара бала аталып кетеді. Өзінің жеңгесі Балғынмен түйдей құрдас екен, 22 жастағы, жеңгей деп жүріп, ақыры екеуі көңіл қосып, жездесінің жоқтығын пайдаланады. Бірақ жездесі түн ішінде келіп қойып, бұл пешке тығылып, ақыры сол үйіне қашып барады. Сондағы осы Дүйсеннің ішкі сезімін, сол жердегі хал ахуалды жазушы жазып көрсеткен екен. Енді баршасы да қазақтың ауылындағы, қазақтың хал жағдайы, ахуалы, сол замандағы әлеуметтік теңсіздік, әлеуметтік әділетсіздік жерлерде қамтылған. Бейімбет Майлиннің өзі бізде алғаш кездесіп тұр. 1894 жылы дүниеге келген ол кісі, 1938 жылы дүниеден өткен, репрессияға ұшыраған, сондай атылып кеткен арыстарымыздың бірі. Амангелді фильмін түсіргеннен кейін бірден абақтыға жабылған. Артынан 3 жыл 2 қыз қалған. Үлкен ұлы бірден соғысқа аттанды, 17 жасында соғыста Штрафбатта мерт болған. Әйелі Алжирға қамалып 8 жыл сонда Алжирда болған. Қамақта қалған балаларын 3 баласы Семейге, кішкентай 2 жасар қызы Самарқанға, жетімдер үйі, балалар үйіне жіберіліп, кейін анасы шыққаннан кейін балаларын бәрін жинап алған. Десе де анасы өлерінің алдында, яғни Бейімбет Майлиннің жолдасы, жары Бейімбеттің жарияланбай қалған 6 романы ұшты күйлі жоқ болғандығы туралы айтқан екен, және өлімнің аузының алдында сол саусағымен 6 деп көрсетіп, үнсіз егіліп жылай берген екен. Сондай бір ұлы жазушымыздың ұлы 6 романын жоғалтып алған екенбіз. Хош, енді келесі кітапқа өтейік. Келесі кітабымыз Дулат Исабеков Дермене.